Davrin, hoş geldiniz. Biz de Amerika'dan kosmolog olarak Davrin. Assalamu alaikum. Aleyküm. Biz de Amerika'nın korkucudur. Agen Zapa'da deyip aytırın şi Amerika'da kalay turatmız. Amerika'da dal hazır men en tömen jalakım 10,000 dolar. Men sodan bastayın. 10,000 dolar degende 5 milyon tenge deyip ayt koyunuz. Aytpese köbüsü tüsünbeydi. 10,000 dolar degende ol ne? Ya negizi 15,000 dolar. 5,000 dolar men algan jük kölüktün kreditine ketedi. Kalgan 10,000 dolar. Onun 40% men расходымда 60% özüm jıynayım 6,000 dolar. Ol degen 5 milyon tenge 3 milyon tenge. Ya 3 milyon tenge. Ya özüme qalat. Ol ol jağa sol boyunca aytanda ol kelesi jol men bir ülken neretinde aytıp bere alam onu. Voyenduların, polisiyskilerin, mediklerin aylığın bölek men onun akhbarat jıynap qoydum. Men kaz aytayın degen keşe gana prosta statistika jıynadım. Onu kez kelgen qazaq kırıp körse bolat. 1000 adamga 5 ak polisiyski eken bizde Qazaqstanda. 1000 adamga 5 ak polisiyski. Энди булан кийин энди коркуудун, уялуудун кажети жок чыгар деп ойлойм. Энди жаңа алдында көзү көрмөйтүн кишилер чыгып атыр го энди. Ийе. Көзү көрөтүн, эки колу, эки аягы бар, басы бүтүн тепсе темир үзөтүн жигиттер энди булан кийин көргөн жокмун, эстиген жокмун деген уят чыгар болу. Үйдө отура бергени. Караңыз, мына жерде жазып жатыр. Врач 195,000 алабыз дейди. Көрдүңүз ба? Сиз жаңа айтып жатасыз, 15,000 доллар табасыз, 5,000 кредитиңизге кетет, таза жаңа 10,000 доллар калат. 10,000 доллар. Көрдүңүз ба, мына 200,000 көп болгондо 200,000 жалакасы. Ол эчтеңе жетпейди го, мен де Казакстанда 35 жыл турдум, жакшы билем. Ар түрлүү калаларда турдум, бизнесим болду, Казакстан жартын аралап чыктым. Кытай менен Европа менен бизнес жасагам, кийин биздин бизнеске кысым көрсөттү. Сол себептен мен Америкага кеттим, ошол жакта жумуш иштеп атам. Транспортный компания ачтым, мен өз өзүмө сенимдим. Ошол жерде отурган 4 киши де баары өз өзүнө сенимди. Шет элде отуруп бизнес ашып, жумуш жасап, акча тапса болот. Бирок биз өзүбүздүн убактыбызды бөлүп, мен азан менен эфирге чыгып, силерге кайта-кайта айтып отурмуз. Чыгыңдар деп. Мына жерде мен тоже статистика көз жүгүрттүм да, бир кызык нерселер таптым. Бир күндө орто эсеппен 100,000 адам тойго барат экен Казакстанда. 100,000 адам. 20-ші карашага дейин 5 күн бар. 500,000 адам тойго барат. Сол тойда анау сасык нелер, тамадалар, блогерлер колун калтасын салып турат да, айтма айтып турат. Канчер Токаевдин кандай жакшы экенин бизге доказать эткиселет. Бүкүл дүйнө жүзүнө. Баары интернетте турбу. Сиздер не содон кемсиздер ма? Микрофонду алып айтпайсыздар ма? Эй, кандай канчерге айтып атасың сен? Не айтып турсуң? Не былжырап турсуң сен деп. Айтпайсыздар ма чыгып сону? Ауыздарыңыз жок па деп сол жерде 300-400 адам отурат. Үлкен кария кишилер бар, орто буундагы агалар бар. Бизнесменмин дейсиз, анау дейсиз, мынау дейсиз. Бандит смактары бар. Кай кезде энди ошол жерде чыгып айтпайсыздар ма энди? Дуктарыңыз жетпейт ма? Бир какой-то сасык тамадага айтатын сөздөрүңүз бүтүп калды ма? Казакта сөз жок па? Казак дейсиз, мусулман дейсиз, атлетсиздикти көргөн кезде чыгып айтпайсыздар ма? Басып. Немене отурган жарамайды го. Сосын барып мынау кез келген бүкүл алемде мен силерге айтайын. 5% гана адам алдыга жылжытат алемди. 5% калган 95% сонун артынан жүрөдү. 5% 20 миллион халык Казакстанда. 5% ол 1 миллион. Бизге кереги 500,000 адам митингге чыгатын. Калган 500,000 адам хотя бы лайк басып, комментарий жазып, жан-жакка тарат. Көршілеріңе шығып, агитация жасап. Хотя бы қорқатын болсаңыздар, митинг күні 20-ші қаңтар қараша деген ол суық кез. Өздеріңіз қараса, қыс. Ыстық тамақ керек болады, ыстық сусын керек болады, генератор керек болады, неге? Телефондарға, зарядкаға. Жедел жәрдем организовать етпейді. Мына мемлекет гарантия. Өлсең 10 грамм деп отыра береді. Машинасы барлар митингтің шетіне кеп, ауырған, сырқаған үлкен кісілер болса алып кетіңдер. Адамдар жете алмай жатқан болса алып келіңдер митингке, организовать етіңдер. Жағы автозак анамнан келетін болса блокировать етіңдер. Заранее бір 2-3 остановка бұрын блокировать етіңдер. Айта берсең көп қой, ойланып қарасаң, элементарно просто істелінетін нәрсе көп. Соны істесеңіздерші. Агитация жүргізіңіздер ешқандай ұялмай қорықпай. Дәурен, сөзіңізді бөлейін, өте дұрыс тақырыпты қозғап кеттіңіз, өте жақсы айттыңыз. Құрметті қазақстандықтар, қаңтар айында көрдіңіздер ғой, Ақтау қаласында қалай ұйымдасып қазақ үйтікті тамақ жаңағы далада, Алматы қаласында да тура солай қазан алып кеп палауын жасап, сол митингіге бейбіт митингіге мынау режимді өзгертуге шыққан халыққа шайын әкеп беріп, жаңағы пауэрбанк зарядкілерін әкеп беріп жатыр. Міне, Дәурен қазір осы
үндеуін жасап отыр. Осылай іс-әрекет ететін мүмкіндігіміз бар. Себебі біз қаңтар айында қандай мықты ұлт екенімізді көрсете алдық, бірге алдық. Осы режимге қарсы күресе алатынымызды көрсете алдық. Барлық мүмкіндіктеріміз бар, достар. Тағы бір айта кететін бір майда бір нем бар еді, үндеуім. Мынау Нұрботтар ма, білмейтіндер ма, білмейтіндер де көп қой, адасып жүргендер, е? Звондап, Мұхтар Абылайұлы, миллиардтарыңыз бар екен, бізге ақша беріңіз, туда-сюда дейтін. Егер жақсылап қарап отырсаңыз, бұрда қарап отқан шығар эфирде, Мұхтар Абылайұлының киімі де ауыспайды, сол артында фон да ауыспайды. Баяғы наушник, сол наушник 500 теңгелік. Адам кішкене ойлану керек қой, жан-жағына қарап айтатын кезде бір нәрсе, анализ жасау керек қой. Бар айтатын нәрсе осы, енді эфирлеріңізде біраз уақыт алып қойсам ренжімеңіздер енді. Жоқ. Рахмет, рахмет сізге. Өте жақсы айттыңыз. Рахмет. Енді басқа адамдарды қосайық. Алға Қазақстан. Алға Қазақстан.